Hello, my dear students. Today we are going to talk about past simple again. In the previous lesson, we learned how to make sentences, how to make affirmative sentences in past simple. And today we learn to make negative and questions in past simple. Алдыңғы сабақта сіздер болымды сөйлемді өткен шақта құрастыруды үйренген болатынсыздар. Ал бүгінгі сабақта сіздер дәл осы өткен шақта past simple-да болымсыз және сұраулы сөйлемдерді құрастырып үйренесіздер. You know that verbs are divided into two groups, regular verbs and irregular verbs. Жалпы етістіктер дұрыс және бұрыс етістіктер болып екіге бөлінетінін білесіздер. Және өткен шақта in past simple for regular verbs we add ed, дұрыс етістіктерге ed жалғау жалғанатын, and irregular verbs we use from the table. Ал енді бұрыс етістіктерді біз кестеден алатындығымыз жөнінде өткен сабақтарда айтқан болатынбыз. Now let's talk about negative sentences. Ең бірінші болымды сөйлемдерді бір қайталап алайық. Болымды сөйлемдерді құрастырған кезде біз айттық, бірінші бастауыш келеді. I, you, he, she, it, we, they, немесе кез келген адамның есімі, және одан кейін етістік. Етістік бізде бұл жерде go деген етістік тұр, өткені міне go етістігінің өткен шағы went. Went, яғни бұл бұрыс етістік. Бұрыс етістік болғаннан кейін екінші формасын алып тұрмыз, went. Went, бару. Енді дәл осы бару етістігін біз өткен шақта қолданатын болсақ, немесе сұраулы сөйлемге айналдыратын болсақ өткен шақта, онда біз болымсыз сөйлемде және сұраулы сөйлемде did деген көмеш етістікті қолданамыз. Did көмеш етістігі. Did көмеш етістігі негатив, яғни болымсыз болғаннан кейін осы did көмеш етістігінен not жалғауын жалғаймыз. Did not, немесе қысқартып didn't деп айтамыз. Didn't. Ал енді сөйлемді құрастырған кезде болымсыз және сұраулы сөйлемдерде етістіктің екінші формасы деген немесе ed жалғау деген ережелер жоқ. Бұл жерде бұрынғы бірінші формасына етістік қайтып келеді. Мысалы, I didn't go. Мына жерде went деп екінші формасын алдық қой, міне go деген етістіктің, иә, міне екінші формасы went. Ал бұл жерде біз дәл сол go етістігі міне бірінші формасына қайтып келеді. Яғни болымсыз түрде және сұраулы сұрақ кезінде біз етістікке еш нәрсе жалғамаймыз, немесе ешқандай формасын алмаймыз. Бірінші формада қала береді. Сонда мен бармадым, I didn't go. Сен бармадың, you didn't go. Өткен шақта міне didn't және негізгі етістік. Ал енді сұрақ қойған кезде дәл осы did көмеш етістігі бастауыштың алдына шығады, did болып сөйлемнің басында, кейін бастауыш келеді және етістіктің бірінші формасы болады. Бұл жерде де солай, етістіктің екінші формасы немесе ed жалғанат деген ереже жоқ, тек қана бірінші формаға қайтып келеді. Did you go? Сен бардың ба? Did he go? Ол барды ма? Did, содан кейін бастауыш, сосын go. Бұл жерде ұмытпаңыздар, бастауыш деген жерде адамның есімі болуы мүмкін, немесе менің анам, my mother, my father, кез келген бастауыш келуі мүмкін, осыны ұмытпаңыздар. Сұраққа жауап берген кезде қысқаша жауап береміз, иә. Yes, I did. Yes, you did. Yes, he did. Яғни біздің сұрағымызда қай есімді қандай адам тұрады, жауабымызда да сол жауап болады, және yes көмеш етістігі қолданады did. No, яғни жоқ деп жауап берсек те, no, одан кейін бастауыш, содан кейін didn't көмеші етістігі. Яғни бұл жоқ деп жауап беріп тұрғаннан кейін бұл жерде did көмеші етістігіне not жалғауын жалғап тұрмыз, didn't. Енді жаңағы ереже ұмытпаңыздар, негатив. He didn't went деп ешқашан айтпаймыз. Міне, мен жаңа ғана айтып өттім. He didn't go болады. Яғни went деп екінші формасын алмаймыз. Етістіктің бірінші формасы дәл сол күйінде кері қалады. He didn't go, ол бармады. Немесе did she work it? Біз айттық қой, дұрыс етістіктерге ed жалғанады деп өткен шақта, иә. Бұл тек қана позитив, яғни болымды сөйлемдерде ғана ed жалғанады, немесе етістіктің екінші формасы алынады. Ал енді болымсыз және сұраулы сөйлемдерде бұл нәрселер болмайды. Тек қана етістіктің бірінші формасы қайтып келеді. Міне сұрақты қараңыздар. Did she work? Ол жұмыс жасады ма? Яғни did she work it деп ed жалғамаймыз. Бұл қате болады. Міне сұрақ қойған кезде, міне көріп тұрсыздар, did көмеш етістік алдына шығады, одан кейін бастаушымыз келеді, одан кейін негізгі етістіктер. Міне did you eat, тамақ іштің бе? Did she teach, ол үйретті ме? Did we swim, біз жүздік пе?
біз жүздік пе, ол солай. Енді мысалдарға көшейік. Now, бұл бұрыс етістік бірінші, екінші дұрыс етістікке қатысты берілген, қарап өтейік. For example, positive sentence. I became a teacher 6 years ago. Мен 6 жыл бұрын ұстаз болдым, яғни ұстаздықты 6 жыл бұрын бастадым. I became. Бұл жерде become деген етістіктің, мені қараңыздар, become деген етістіктің өткен шағы. Become, became өткен шағы екінші формасын алып тұрмыз, иә? Өткені бұл бізде болымды сөйлем, I became a teacher. Енді осыдан болымсыз сөйлем құрастырамыз. I, көмеші етістік, didn't. Became міні соның бірінші формасы become. Бағанағы етістіктің бірінші формасы мынаның бірінші формасы міні become. Негізгі етістік become. I didn't become a teacher. Мен мұғалім болмадым. I didn't become a teacher. Сұрақ қойдық. Did I become a teacher? Did. I міні бастауыш, содан кейін become міні қайтадан бірінші формасы етістіктің. Мен мұғалім болдым ба? Yes, I did. No, I didn't. Бұл жерде жауап сұраққа қарайсыздар, егер сұрақты I болса, жауабында I негізінде сен деп жала беруге болады. Енді бұл жерде сен болдың деп жауап береміз. Немесе мен өзіме қатысты айтамын. Енді бұрыс етістіктерді. Дұрыс етістіктерді қарайық. Біз жаңа ғана айттық, past simple, яғни өткен шақта дұрыс етістіктерге болымды сөйлемде ed жалғау жалғанады. Міне, she studied in the library. Ол кітапханада оқыды, яғни білім алды. She studied in the library. Study деген етістікке міне ed жалғанды. Енді болымсыз және сұраулы сөйлемдерде мына ed жалғанбайды. Study болып, негізгі күйіне қайтып келеді study. Сонда біз болымсыз сөйлем құрайтын болсақ, she didn't study in the library. Ол кітапханада білім алмады, оқымады. She didn't study, didn't study. Сұрақ қоямыз. Did she study in the library? Ол кітапханада білім алды ма? Yes, she did. No, she didn't. Яғни біздің сұрағымыз мына жерде she болғаннан кейін жауабында да she болып қалады. Бұл жерде өздеріңізге қатыстығына жауап таңдайсыздар, немесе жоқ деп. Сонда көріп тұрсыздар, болымсыз және сұраулы сөйлемдерде етістіктің негізгі формасы орнында қалады. Бірақ болымсыз сөйлемде didn't көмеші етістігі, ал сұраулы сөйлемде did көмеші етістігі қолданылады. Енді негізгі сұрақтар қоюымыз мүмкін. Мысалы, ол кеше қайда білім алды, қайда оқыды деп. Мысалы, ағылшын тілінде негізгі сұрақтар бар. Where, қайда, who, кім, when, қашан деген. Ондай негізгі сұрақтар болса, ол міндетті түрде сұрақтың басында келеді. Мысалы, when did she study in the library? Қашан ол кітапханада білім алды десек, when, содан кейін көмеші етістігіміз did келеді, when did she study in the library? Яғни, мына did деген көмеші етістіктің алдында негізгі сұрақ келуі мүмкін. Ал енді, немесе жоқ деп жауап беретін сұрақтар болса, онда did-тан бастала береді.